Al elimizde vaqt beldeuin austuruga qatysty suraq qoğam talqısına çıkarıldı. 22 jıldoqsanğa deyin xalıq dawıs bere alar. Osıqan qatysty hükümet tiyisti qaulı jariyaladı. Eger qazaqstandıqtardan basım bölügi qoldasa, onda 3 aydan keyin Qazaqstanın köp bölügi batıstıñ waqtına köşip 1 saatqa keyinge şegerledi. Ғалымдар мен сарапшылар мәселені жыл бойы қызу талқылап келген еді. Соңғы шешім халықта. Ел пікірін ескеру үшін ашық үкімет порталына үкімет қаулысы жарияланды. Яғни 22 желтоқсанға дейін мәселе қоғам талқысында болады. Егер қазақстандықтар өзгерісті қолдаса, 2024 жылдың 29 ақпаннан 1 наурызға қараған түні сағат 12:00-де елдегі 3 мегаполис пен 12 облыста сағат тілі өзгереді. Яғни Астана, Алматы, Шымкент, Абай, Ақмола, Жамбыл, Жетісу, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Түркістан, Ұлытау және Шығыс Қазақстан облыстары жергілікті уақытты 1 сағат қартқа жылжытады. Ал батыста, яғни Атырау, Ақтау, Ақтөбе, Маңғыстау, Орал және оңтүстіктегі Қызылорда облысында жергілікті уақыт өзгеріссіз қалады. Біз енді қалыптасқан адамдармыз, осы уақытқа оны ауыстырғаннан біз үшін іштеме ұтатын дүние жоқ. Мысалы, қазір мына сағат 5-те күн батады. Ал егер ертең сағат ауыстырсақ, сағат 4-те күн батады деген сөз. Сонда біз не ұттық, не өзгерді сонда? Үйрене алмаймыз да, біз телефонға қарап, неге қарап, біреу ориентир ала алмай қаламыз. Азанмен шықсаңыз, көп жұмыс істеп қоясыз. Сол қосқан 1 сағаты жақсы. 1 сағат көбірек жұмыс істей саласыз. Қазақстанда бұрын 3 уақыт белдеуі болған, 2005 жылы оны 2 белдеуге ауыстырды. Енді бір ел бір белдеуге көшпек. Ғалымдар мұның адам денсаулығына пайдасы зор, әрі экономикалық тұрғыда тиімділігі басым деп отыр. Мысалы, Қытай 5 сағаттық белдеуде өмір сүреді, бірақ та оларда 1 сағаттық белдеу енгізілген. Бұл экономикалық жағынан өте тиімді. Болғандықтан олар 1 сағаттық белдеуге еніп отыр. Сондықтан біздің Қазақстанда соған қарап, Қазақстанда 3 сағаттық белдеуді 2-ге, одан қазір 1-ге ауыстырып отырғаны, бұл экономикалық жағынан өте тиімді. Қырғызстанда да уақыт белдеуі өзгеруі мүмкін. Ел парламентінің депутаттары жергілікті уақытты 1 сағатқа кері шегеруді ұсынып жатыр. Халықтың басым бөлігі бұл бастаманы қолдап жатқан көрінеді. Сонымен уақыт белдеуін талқылауға 10 күн бар. Үкімет ұсынысына көпшілік қолдау білдірсе, онда келер жылдың 1 наурызынан бастап елдің барлық өңірінде бір уақыт енгізіледі. Яғни Астана уақыты бойынша 3 мегаполис пен 12 облыста сағат тілі 1 сағат артқа жылжиды. Асима Нұрбайқызы, Дәулетбек Әбдірахманов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.